أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті момын мұсылмандар, құрметті жамағат, жаратушы жаббар иеміз баршамыздың тағат ғибадат құлшылықтарымызды қабыл етсін. Қателік кемшіліктеріміз Алла кеңшілік рахматымен жарылқағай. Қасиетті өткен жұмадан бүгінгі жұмаға дейінгі жасаған баршамыздың құлшылығымызды Алла қабыл еткей, қателігімізді Алла кешіргей дейміз. Бүгін мінекей Аллаға шүкір тауба, әлхамдулилля, бүгінгі таңдаттырып, Алланың берген нығметі денсаулықтың арқасында, күш-қуаттың арқасында таңнан бастан дайындалып, бүгін мінекей қасиетті Алланың үйі мешітімізге, қасиетті жұмада баршамыз келіп отырмыз. Бұл Алланың берген баршамызға үлкен сыйы, тауба дейміз, Аллаға шүкір айтамыз. Баршамыздың келудегі мақсатымыз Алла Тағалаға сыйынып, жалбарынып, құлшылық ету үшін сауапты үміт етіп келдік. Алла баршамыздың үміт еткен сауабымызды әр қайсымызға нәсіп етіп, екі дүние жақсылығын баршамызға нәсіп еткей. Қазір мінекей сізбен біздің өтіп жатқан күндеріміз бұл қасиетті күндер. Алла Тағала қасиетті Құранда бұл күндер жөнінде баян етті. Ол Зүлхиджа айының алғашқы 10 күндігі. Алла Тағала қасиетті Құранда 12 ай жараттық, соның ішінде 4-теуін құрметті еттік дейді. Сол 4 айдың бірі осы Зүлхиджа айы екен. Яғни бұл ай қасиетті бір ай екен. Басқа айлардан артықшылығы бар екен. Және осы айдың алғашқы 10 күндігі бұл ерекше күндер екен. Бұл жөнінде жаратушы жаббіреміз қасиетті Құранда баян етті. Алла Тағала осы күндерде баршамыздың дұға тілектерімізді қабыл етсін. Абай атамыз айтады, адамның ішіндегі иманның көлеңкесі құлшылығында көрінеді дейді. Қараңызшы, ішкі дүние, ішкі Аллаға деген иман, бұл адамның сыртқы бейнесінде, сыртқы іс-әрекетінде көрініс табады екен. Ішкі иман, сыртқы амал оның көлеңкесі дейді. Барлығымыз барынша ішкі дүниеміздің таза болуын қалаймыз. Иманымыздың кәміл болуын қалаймыз. Жақсы болғымыз келеді. Абай атамыздың осы сөзіндегі ішкі иманның көлеңкесі біздің ғибадатымыз дегені, егер біздің ғибадатымыз түзу болса, демек иманымыз қуатты болады. Иманды Аллаға деген сенімді құлшылықпен біз көркейтеді екенбіз. Сондай құлшылықты күшейтетін, құлшылықты көркем ететін, құлшылықтың еселеніп, сауабы көп болатын осы күндерде
Раббымыз Алла бізге жақсы құлшылықтарды нәсіп етсін. Осы Зүлхиджа айының алғашқы 10 күндегі дегі оразалар бұл ерекше. Бұл 10 күндікте білесіздер, 9-шы күні ол Арафа күні, 10-шы күні ол Айт күні. Осы Зүлхиджа айының күндері. Сондықтан бұл ерекше бір күндер. Алла субханаһу ва тағала осы қасиетті күндердің ұлы сауаптарын баршамызға нәсіп еткей. Осы күндерді есімізден шығарып алмайық. Мінекі бүгін 8-ші күні, ертең 9-ші күні болады Алла қаласа. Ертең Арафа, арғы күні Айт болады. Бүгін 8-і, ертең 9-ы, арғы күні жексенбі күні 10-ші Зүлхиджа айының күні болады екен. Иншалла ертең Арафа күні. Арафа қажылыққа барған адамдар үшін ең ұлы күннің бірі. Өйткені қажылықтың үш парызының бірі Арафада тұрып дұға ету. Ал енді қажылыққа бармаған адамдар үшін Арафа күні ораза ұстағанның сауабы артық. Өткен және келер жылдың сауабындай ораза ұстағанның Алла тағала нәсіп етеді дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадис шарифінде. Яғни 2 жылдық оразаның сауабын нәсіп етеді осы күндегі 1 күндік ораза. Әрине бұл құрметті момындар шарт ораза емес. Ұстасаңыз сауабы мол, ұстамасаңыз күнәсі жоқ. Ғибадат. Алла субхана ва тағала бізге сол күндердің жақсылығын, сауаптарын нәсіп етсін. Ал енді осы айдың 10-шы күніне келетін болсақ, ол Айт күні. Бұл мұсылман үшін Алланың сыйлаған қасиетті күні. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Мекке қаласынан Мәдина қаласына көшіп келген кезде былай дейді: «Инна Аллаха қад абдалакум бихима ли хайран минхума яумал адха ва яумал фитр». Алла тағала сол екі күннің орнын сендерге олардан әлде қайда жақсысымен алмастырды. Біреуі Рамазан айт, екіншісі құрбан айт деді. Ол кезде Мәдина халқында өздерінің тойланатын күндері бар еді. Сол күндерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға айтқанда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: «Бізді бұл күндерді Алла тағала мына күндермен ауыстырып, осыны бізге ерекше мейрам етті» деп. Ол күндер Рамазан айының, Рамазан айт мерекесі, Рамазан айынан кейін келетін екіншісі құрбан айт мерекесі деді. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: «Умирту би яумил адха айдан жаалаху Аллаху азза ва жалла ли хазихил умма». Құрбан айт күнін мереке тұтуға бұйырылдым дейді. Бұл күнді Алла тұтас үммет үшін мереке қылды деп айтқан екен. Құрбан айт күнін мереке тұтуға бұйырылдым. Бұл күн бүкіл үммет үшін Алла тағала мереке етіп берген күн деді. Құрметті момындар, бұл хадистен біздің түсінгеніміз, ол күндер құрбан күндері, Зүлхиджа айының 10-шы, 11, 12-ші күндері, биылғы біздің жыл санауменен тамыз айдың 11-і, 12-сі, 13-ші 3 күн бұл біз үшін мереке екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: «Бұл күндерді мен мереке тұтуға бұйырылдым» деді. Және бүкіл үмметке бұл күнді мереке етіп берді Алла тағала деді. Мереке деген сөз, құрметті момындар, баршамызға белгілі, адам көңілді жүру керек. Мерекелік көңілде болу керек сол күндері. Бұны өйткені сізбен бізге бұл күнді мереке етіп бүкіл әлемнің Раббысы Алла тағала нәсіп етті.
Алланың бізге берген қасиетті мереке күндері. Сондықтан бұны қадір тұту, бұны қадірлеу, бұны қасиет санау, бұны мереке етіп өткізу мұсылманның, Құдайдың пендесінің міндеті. Имам Бағауи айтады, Алла рахмет етсін ол кісіні, екі айт мереке күндерінде қуаныш таныту діннің рәміздеріне жатады. Әрі бұл күндері басқа күндер сияқты емес деген. Қуаныш таныту діннің рәсімдеріне жатады дейді. Бұл күндері. Яғни діннің шарттарының, ережелерінің бірі. Ислам дініндегі адам, мұсылман адам бұл күнді қуанышпен өткізуі керек дейді. Ал енді құрметті момындар, Зүлхиджа айының 10-шы күні сіз бен біз құрбан айт намазын оқығаннан кейін құрбандық шаламыз. Кімнің шамасы келеді құрбандық шалуға, олар құрбандық шалады. Бұл жөнінде Алла субханаһу ва тағала былай дейді. Астағиз билля ва язкуру смаллахи фи айямин маълуматин аля ма разақахум мин бахиматил анъам. Алладан өздеріңе рызқ ретінде берілген құрбандық малдарды белгілі күндерде Алланың атын айтып құрбандық шалсын. Хаж сүресі 27-ші 28-ші аятында Алла Тағала осылай сізбен бізге баян етті. Алладан өздеріне рызқ ретінде берілген құрбандық малдарды белгілі күндерде Алланың атын айтып құрбандық шалсын деп. Жағдайы келген адамдарға құрбандық шалу осы аяттармен міндет болады. Белгілі күндер ол сіздермен бізге белгілі болған жоғарыда айтып келген айт күнінің 3 күні. Айт намазын оқығаннан кейін 3 күн сол ақшам намазына жақындаған уақытқа дейін құрбандық шалынады. Келесі аятта Раббымыз Алла айтады Кәусар сүресінде فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ Раббың үшін намаз оқы және құрбандық шал дейді. Жоғарыдағы аятты қатада ата Икрима секілді ғалымдар айт намазымен құрбан мал шалу жайында меңзелген деп түсіндірген. Қатада ата Икрима деген ғалымдар айт намазын оқу дейді, бұл сүреде айтып жатқан. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ Намаз оқы, Алла үшін және құрбандық шал дейді. Бұл аятты жоғарыда айтылған ғалымдар, Қатада ата Икрима айт намазын оқып, құрбан айт намазын, одан кейін құрбандық шалыңдар деген деп түсіндірді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде айтады: "Мен кана ляу саатун ва лам юдахи фала яқрабанна мусаллана". Кімде кім мүмкіншілігі бола тұра құрбан шалмаса, біздің намаз оқитын жерімізге жақындамасын дейді. Құрметті момындар, мүмкіншілігі бола тұра, жағдайы бар, құрбандық шалуға мүмкіндік бар, бірақ құрбандық шалмайды. Ол адам біздің намаз оқитын жерімізге жақындамасын дегені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бұл іс жағдайы келіп тұрып құрбандық шалмағанның қателігі бұл жерде меңзеліп тұр. Аллаға шүкір біздің бабаларымыз, аталарымыз әрқашан құрбандықты күтіп жүретін, құрбандыққа алдын ала мал алып қоятын, оны бағатын, семіртетін, әдемілеп қарап, осы малды мен құрбандыққа шалам деп дайындалатын білесіздер. Егер ауылда 7 адам бірігіп құрбандық шалатын болса, сол адамдар бірігіп мал алып, біреуінің үйіне қойып, шөп жемін беріп құрбандыққа дайындайды. Осыншалықты ықыласпен
құрбан күніне дайындалып, барлығы бірігіп, Алланың атын айтып, құрбандық шалатын. Бұл біздің аталарымыздың, бабаларымыздың ұстанымы, тәрбиесі. Сізбен бізде осы күндерде, құрметті момындар, жағдайымыз келген мұсылмандар, құрбандыққа алдын ала дайындалайық. Ертең мал таба алмай қалып, дұрыс мал болмай қалып, қиналып қалмайық. Ертерек қамданып, ертерек дайындалып, жақсы малдарды құрбандыққа шалайық, құрметті момындар. Ал енді құрбандықтың сауабына тоқталатын болсақ, кімде кім құрбандық шалса, оның сауабы қалай болмақ? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисінде айтады: «Ма амиля адамиюн мин амалин яуман нахри ахабба илаллахи азза ва джалла ихрақи дам ва иннаха لتأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها وإن الدم لا يقع من الله عز وجل بمكان قبل أن يقع على الأرض فطيبوا بها نفسا». Адам баласы құрбан айт күні құрбан шалып, қан ағызудан сүйікті басқа іспен Алла Тағалаға жақындаған емес. Яғни құрбан айт күні құрбан шалатын істен артық іспен жақындаған емес. Қана қазылған мал қиямет күні мүйіздері, тұяқтары және жүндерімен келеді. Ағызылған қан жерге тамбай жатып, Алла Тағаланың құзырында үлкен мақамға жетеді. Сондықтан құрбандықты көңіл ризашылығымен шалыңдар деген екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салям. Қызы Фатима анамызға Алла разы болсын, пайғамбарымыз алсам бірде айтады: «Қызым Фатима, құрбандығыңның қасында тұр. Құрбандықтың қаны жерге түспей жатып, Алла Тағала сенің күнәларыңды кешіреді» деген. Құрметті момындар, мінекей құрбандықтың сауабы қандай екенін пайғамбарымыз салам осылай жеткізді. Келесі бір хадисте сахабалар пайғамбарымызға: «О Алланың елшісі, құрбандық деген не?» деп сұрақ қойды. Пайғамбарымыз салам айтады: «Құрбандық сендердің Ибрахим алейхиссалам бабаларыңның сүннеті» деді. Одан бізге қандай сауап бар деп сұрады сахабалар. Пайғамбарымыз айтты саллаллаху алейхи салям: «Әрбір тал қылшығы үшін сауап аласыңдар». Сахабалар айтады: «Қойдың жүнінен ше» деді. Пайғамбарымыз салам айтты: «Қойдың жүнінің әрбір тал қылшығына да сауап жазылады» деді. Құрметті момындар, мінекей малды тазалап, әдемілеп құрбандыққа шалған кезде оның бүкіл талының, қылшығының әр қайсының сауабы дай сіздерге сауап жазылады деп тұр. Өйткені құрбандықтың, малдың еттері, құрметті момындар, мұқтаждарға таратылады. Осы жерде біз бір әдепті, бір мәдениетті есімізге салып өтейік. Біз жаңа уағызымызда кезінде аталарымыздың біздің құрбан шалған кезде алдын ала дайындалып, оны таза бір орынға да шалып, бүкіл терісін, тұяғын, басын бәрін үйтіп, ішек қарының бәрін тазалап, жетіге бөліп алатын үлкен мал сойған кезде. Немесе қой сойса да солай. Тап таза қылатын. Ешқандай құрбан мал шалынған жерде қоқыс жаман нәрсе қалмайтын. Сондай мәдениетті бізге үйретті. Соны біз жалғастырайық, құрметті ағайын. Және қанша адамдар бар мұқтаж. Біздің мешітімізге күнделікті 30-40 адам, кейде одан да көп адам көмек сұрап келеді.
барынша көмек беруге тырысамыз. Осы құрбандық жақындап келе жатқан кезде де жазылып жатқан қанша отбасы бар. Көмек сұрап, биыл құрбандыққа не бересіңдер, қандай көмек бересіңдер деп келіп жатқан адамдар көп. Бір адамның үйінде ет бар шығар, бірақ кейбір адамдар үйлерінде еттері жоқ қанша адам бар. Килограмм деп сатып алады, граммдап асып жейтін қанша отбасы бар. Сондай кісілер білсеңіздер, соларға көмектесейік құрметті ағайын. Өзіңіздің құрбандығыңызды беріңіз, бір кісілерге айтыңыз, сөйтіп мына құрбандықта әйтеуір мұқтаж жандардың барынша көбірек мұқтаж жандарға көмектесуге тырысайық. Сонда жаңа айтылған сауапқа біз кенелеміз. Ал құрбандық шалудың уақытына келетін болсақ, дәлеліне Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам айтады, біздің бұл күнде алғашқы жасайтын ісіміз намаз оқу дейді. Яғни құрбан айт күн бірінші күні бірінші намаз оқуымыз керек. Сосын қайтып келіп құрбандығымызды шалу дейді. Кім осылай істесе, біздің сүннетімізге ергені. Ал кімде кім бұдан бұрын құрбанын шалатын болса, бұл құрбанның отбасына берілген еттен айырмашылығы жоқ. Мұның құрбандық болуы мүмкін емес дейді Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам. Құрметті момындар, кейде бір кісілер білмей құрбандықты ерте шалып қояды. Сондықтан ескертеміз, Нұр-Сұлтан қаласындағы бүкіл мешіттерде, астанамыздағы 11 мешіт бар қазір қалада, бүкіл мешіттерде 11-ші тамыз таңғы сағат 7:00-де айт намазы оқылады. Ол шамамен 7:30-да, 7-тен 20 минут өткенде аяқталады иншалла. Содан кейін ары қарай құрбандық шала беруге болады. Одан алдын құрбандық шалса, жоғарыда Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам айтты, ол құрбандық емес, жай отбасына арналған ет болып қалады деді. Ал енді бірінші күні үлгермеген, екінші күні үлгермеген үшінші құрбан айт күнінің кешкі ақшам намазына жақындаған уақытқа дейін шалуына болады дейді. Құрбандық етін кімдерге береміз? Жалпы үшке бөлу мұстахап. Үшке бөлу өзіңізге, көршілеріңізге, ағайындарыңызға, үшіншісі мұқтаждарға. Ал енді түгелдей сойып өзіңіздің үйіңізде ет жеткілікті болса, кейбір адамдар болады, жаңадай сойып, беріп кеткісі келеді, жаңа садақаға ол да болады. Қой сойсаңыз да, қарамал сойсаңыз да, мұқтаж жандарға түгел берем десеңіз де болады. Ал егер өзіңіздің отбасыңыз көп болса, бала шағаңыз көп болса, ет өзіңізге қажет болса, онда сіз оны толықтай өзіңіз үйдегі бала шағаңызбен де пайдалануға болады. Бұны енді өздеріңіздің жағдайыңызға қарап көресіздер, құрметті мұсылмандар. Алла субханаһу ва тағала баршамыздың ниет тілегімізді қабыл етсін. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам бұл құрбан айтта таңертең үйінен шыққанда еш нәрсе жемей шыққан. Құрбан айттың намазын оқып, құрбандық шалғаннан кейін құрбандықтың етінен ауыз тиетін еді дейді Айша анамыз. Алла ол кісіге разы болсын. Кейде бізде шатастырып жатады, ораза кезде, ораза айтында таңертең сәресі ішу керек екен, түк жемей бару керек екен, ораза айттан кейін келіп жеу керек екен, ол осы құрбан айт. Ораза айтта Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам үйінен тамақ жеп шыққан, құрбан айтта үйінен ешнәрсе жемей шыққан. Құрбан айт намазы өтеп, құрбандығы шалғаннан кейін дәм татқан. Ал енді Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам бұл күні әдемі киімдер киетін болған. Яғни жоғарыда айттық қой, мерекелік көрініс көрініп тұруға адамның бойынан. Мүмкін болса жаңа киім, болмаса таза киім, жуылған, үтіктелген әдемі киім киіп келу ол сүннет.
айт күні, айт намазына, жалпы айт күндерінде. Және пайғамбарымыз салсалам тәкбір ташриқ айтып келген, Алланы ұлықтап келген. Бір жолман келіп құрбан айтқа, басқа жолмен қайтқан үйіне. Және жаяу жүргенді қош көрген. Егер қатты ұзақ болмаса, мешіт үйіне қатты ұзақ болмаса, жаяу жүрген дұрыс деген. Бұның хикметін ғалымдар айтады, екі түрлі айтады. Неге пайғамбарымыз бір жолмен келіп, басқа жолмен қайтты? Біріншісі, ол жолда әрбір басқан қадамдары дейді, қияметте оған куәлік етеді екен, айт намазына барғанына. Екінші хикметі, көбірек адамдарды айт пен құттықтайды екен дейді. Бұның екеуі де сауапты іс. Құрметті момындар, сізде, бізде сол күндері айт пен көп адамдарды құттықтауды ұмытпайық. Айт намазының сауабы сондай керемет. Біз бұны отбасымызбен оқитын намаз. Бүкіл халық ел болып жиналып, қасиетті Алланың үйіне келіп, қасиетті қыблаға жүзін қаратып, имамның артына ұйып бірге барлығымыз жаратушы Раббымыз Аллаға құлшылық етеміз, қол жайып дұға етеміз. Пайғамбарымыз салсам айтады, айт намазына келген адамдар күнәдан таза болып, күнәсінен айырылып, үйлеріне қайтады дейді. Алла сондай сауапты сіз бен бізге нәсіп етсін. Тіптен қыздарының өзін пайғамбарымыз салсам шақырып, айттың дұғасына қатысыңдар деген кездерде болған. Яғни әйел кісілер де қатысады, айт намазына қатысып, дұғаға қол жаюына болады екен, құрметті момындар. Тіптен әйел адамдардың арасында мешітке келуге тыйым күндері болса, олар сырттан намазға қатыспай, дұғаға қол жаюға да болады екен. Мінеке сондай бұл сауапты намаз. Алла баршамыздың тілегімізді, ниетімізді қабыл етсін. Уақытымыз болып қалды, құрметті момындар. Осы уағыздың соңында қайырымдылық акциясын ұйымдастырып жатыр. Біздің осы мешіт имамдары жылда ол білесіздер ұйымдастырылады. Раббың үшін құрбан шал деген қайырымдылық акциясы. Ірі қара малды 7 адам бірігіп, немесе бір адам шалып, ары қарай қайырымдылыққа үлестіруіне болады. Қазір Нұр-Сұлтан қаласында 7 орын белгіленген құрбандық шалатын, сол орындардың барлығында ол іске асатын болады. Кім осындай қайырымдылыққа үлес қосқысы келсе, осы мешіттегі қызметтерге қатысып, кез келген мешіт, қаладағы бүкіл мешіттер бұнымен иншалла айналысатын болады. Соны хабарласып, құрбандықтың акциясына үлес қосуларыңызға болады. Және сол құрбан айт күні мешіттердің жанында айт намазынан кейін арнайы мәдени шаралар ұйымдастырылады. Ұлттық ойындар, жаңағы дастархандар әзірленіп, халыққа барынша мерекелік сипат беруге имамдарымыз қазір қаладағы тырысып жатыр. Соған бірге, құрметті момындар, ат салсайық, бір-бірімізге мерекелік көңіл сыйлайық. Уа ахиру дауана анил хамдулиллахи раббил аламин. Жаратушы Жаббаремыз баршамыздың ниетімізді, тілегімізді қабыл етсін. Жұма мұбарак болсын. Аман есен айт күніне жетіп, айт намазын оқып, құрбандық шалып, бір-бірімізді құттықтауды Алла баршамызға нәсіп етсін. Аллаху акбар.